12 жасқа толған балаларға арналған. Құмбатты көрермен, эфирде өзекті мәселе хабары студияда мен Гүлсезім Әбдіжәлел. Ендеше құмбатты көрермен, студиямыздың бүгінгі қонағымен таныс болыңыздар. Ақтөбе қаласы мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің бас маманы Жазира Бақытжанова. Студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы күн. Көңіл-күйіңіз қалай? Өте керемет. Иә, бүгін студиямызда сізді көргенімізге шын жүректен қуаныштымыз. Ендеше Жазира Әлімжанқызы, сұрағымызды бастасақ. Қазақстан Республикасындағы тіл саясатын іске асырудың 2020-2025 жылдарға арналған мемлекеттік бағдарламасын іске асыру бойынша өзіміздің Ақтөбе қаласындағы жалпы жұмыс іс-шаралар қалай жүзеге асырылып жатыр? Иә, мына осы Қазақстан Республикасындағы 2020-2025 жылдарға арналған тіл саясатын іске асырудағы мемлекеттік бағдарламасы арнайы сол бағдарлама бойынша қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінде, оның ішінде тілдерді дамыту секторында арнайы қала әкімінің орынбасарымен бекітілген іс-шаралар жоспары бекітіледі. Сол іс-шаралар жоспарының аясында осы мемлекеттік тілді кеңінен қолдануға, насихаттауға, жастардың арасында насихаттауға арналған біраз шаралар жүзеге асырылады. Оның ішінде атап өтетін болсақ, дөңгелек үстелдер болады, семинарлар болады, байқаулар болады. Біздердегі жыл сайын дәстүрлі түрде өтетін фестиваліміз бар, тіл фестивалі, мемлекеттік тіл ұлт түрегі деген тіл фестивалі болады. Жылда, міне биыл да сәуір-мамыр айларында ол өткізілді. Бұл фестивальдің аясында тіл болашағы балабақшадан деп басталады деп, балабақша тәрбиеленушілерінен бастап өзінің ана тілін үйренуге байланысты Мұхтар Шаханов оқулары, ол мектеп оқушылары және қала студенттері арасында байқау ұйымдастырылды. Яғни бұл жерде өздері оқушылар болсын, студенттер болсын, өздерінің ақынға арнауын арнайды және сол ақынның өлеңдерінен жаттау мәнерлеп оқуы болды. Содан кейін енді қаламыздың жастар арасында тілдарын үш тілді меңгерген қала жастарының арасында байқау болды. Бұл жерде тек қана мысалы оқушылар, студенттер ғана емес, ол жерде бізде басқа салада меңгеріп жүрген жастарымызда қатысты. Яғни үш тілді меңгере тұрып, олар сол үш тілдегі берілген тақырыптың мазмұнын ашып, синхронды перевод жасады. Сол жерде үш тілде эссе жазды. Міне осындай дәстүрге айналған Ақтөбе қаласындағы үлкен мемлекеттік тіл ұлт түрегі фестиваліміз өтіп жатыр, өтті. Сонымен қатар осы тілді мемлекеттік тілімізді кеңінен насихаттауда мана айтып өткендей жаңа семинарларымыз, мемлекеттік қызметшілермен бірге дөңгелек үстелдер өтеді, түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Тағы да айтып өтетініміз, мысалы мемлекеттік, сонымен қатар мемлекеттік тілді меңгерген жастар арасында да байқауларымыз ұйымдастырылады. Сонымен қатар мемлекеттік мекемелердің құжат айналымы бойынша біздер 90 сайын ақпарат жинап отырамыз. Оны облысқа, тіл басқармасына жіберіліп отырады. Міне осы арнайы бекітілген жоспар аясында біздерде осындай жоспарларымыз бар. Бірақ алдағы уақытта да осы жылдың аяғына шейін бізде үлкен ғылыми конференция өткізу жоспарымызда бар. Міне кешегі өтіп өткен тіл апталығы барлығы да осы жоспар аясында жүргізіліп отыр. Түсінікті. Енді 5 қыркүйек бізде Қазақстан халқы тілдері күні мерекесімен қатар Ахмет Байтұрсыновтың 150 жылдығы биыл. Осыған байланысты қаламызда қандай іс-шаралар өткізілді? Сол туралы айтып өтсеңіз. Иә, 5 қыркүйек Қазақстан халқы тілдері күні деп, бұл 2017 жылдан бастап 2017 жылдан бастап 5 қыркүйек болып аталып келе жатыр. Бұған дейін 22 қыркүйек тілдер мерекесі болып аталатын. 5 қыркүйек деп тойлануының өзіндікте бір себебі бар. Ол өйткені сөзі жоғалған жұрттың өзі де жоғалады деп ұлт ұстазы, реформатор, ағартушымыз Ахмет Байтұрсынұлының туған күні. Сол туған күнімен міне уже 5 жылдан астам біздер Ахмет тіл мерекесімен қатар Ахмет Байтұрсынұлының туған күнін бірге тойлап келе жатырмыз. Биыл да біздер осы қалалық деңгейде қала әкімінің орынбасарымен бекіткен арнайы іс-шаралар жоспары бекітілді. Тіл апталығы ұйымдастырылды. Тіл апталығының аясында біздерде тіл тазалығын сақтайық акциясы ұйымдастырылды.
ол акцияның аясында мемлекеттік тіл қоғамдық көлікте деген тақырып болды. Бұл жерде қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімі тарапынан мониторинг топ бар арнайы. Сол мониторинг топтың мүшелерімен, қала жастарымен, қоғам белсенділерімен бірге қоғамдық көлікке мініп, автобус аялдамаларының атауын мемлекеттік тілде жазылуы, сонымен қатар ішіндегі көрнек ақпарат құралдары бар ғой, солардың мемлекеттік тілде ілінуі, сонымен қатар ұлы тұлғалардың қасиетті нақыл сөздерін осы қоғамдық көліктерге іліп сондай жұмыстар жүргізілді. Сонымен қатар екіншісі жарнамаға сауаттылық, яғни бұл жерде көшедегі жарнама көрнек ақпарат құралдарының барлығы мемлекеттік тілде жүргізілуі бойынша түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Сондай-ақ осы тіл мерекесінің аясында барлық қала мектептері, оқу орындарында, мәдениет үйлерінде Ахмет Байтұрсыновқа арнап кітапханаларда әдеби танымдық кештер, семинарлар, осы жастар арасында пікірсайыс кітапханаларда өтті. Ғалымдар шақырылды ол жерде. Ахмет Байтұрсыновтың өмірі мен шығармашылығы туралы кеңінен насихатталды. Сол бойынша айтылды. Ендігі кезекте осы бұйыртса қаңтар-қараша айларында республикалық деңгейдегі Ахмет Байтұрсыновын зерттеп жүрген ғалымдарды шақырып, қала көлемінде үлкен ғылыми-практикалық конференция өткізу жоспарланып отыр. Керемет. Бұл да болса біздің ақын Ахмет Байтұрсыновтың еңбегіне, шығармашылығына деген үлкен құрмет деп білемін. Әрине. Қала бойынша енді халыққа қызмет көрсету нысандарының сыртқы және ішкі хабарландырулары, сонымен қатар ақпараттық тақтайшаларының тілдік заң талаптарына сәйкес рәсімделуі туралы, бұл енді қазіргі уақытта өзекті болып отырған мәселелердің бірі десек болады. Енді осы туралы айтып өтсеңіз. Дұрыс айтасыз. Бұл қазіргі таңда өте өзекті мәселе, өйткені мына көшедегі ғимараттар болсын, дүкендер болсын, қандай жерлер болсын, барлығында да орыс тілінде ілінген жарнамаларды көзіміз шалады. Мына тіл туралы заңның 21-ші бабына өзгерістер енгізілді. Деректемелер мен көрнекі ақпарат құралдары міндетті түрде мемлекеттік тілдегі нұсқасы болуы қажет. Қажет болған жағдайда ғана ол орыс тілінде немесе басқа тілдерде болуы керек делінген. Яғни, мысалы, мейрамханаларға барасыздар, ас мәзірі. Ас мәзірін сізге міндетті түрде мемлекеттік тілдегі нұсқасы берілуі қажет. Оның нұсқасы болу керек. Содан кейін егер де оны түсінбей жатса, бұл басқа тілдердегі нұсқасын да сұрай аласыздар. Сол сияқты біздерде міне мана жоғарыда атап өткенімдей арнайы мониторинг топ мүшелері мен біздер міне жыл басынан бері барлық қаламыздағы үлкен сауда үйлері, мына банктер болсын, осындай мейрамханалар болсын, дүкендер болсын, кіші-кіші дүкендер, сон барлығына түсіндіру жұмыстары жүргізіліп, арнайы жадынама таратылады. Тіл туралы заң жазылған, 21-ші бабы көрсетілген, мемлекеттік тілдегі нұсқасы сол жағында тұру керек, орыс тіліндегі нұсқасы мына оң жағында тұру, барлық реттілігімен көрсетілген жадынама таратылады, сол жерде әдістемелік көмек көрсетіледі. Егер де біздер өзіміздің тарапымыздан айтамыз, егер де қажет болған жағдайда біздің мекемеге хабарласуларыңызға болады, байланыс номерімізді көрсетеміз, электрондық почтамызды көрсетеміз, егер де бір қажеттілік туындап жатқан жағдайда аударма керек болатын болса, міндетті түрде хабарласып, қалалық мәдениет және тілдер дамыту бөлімінен облыс тіл басқармасынан келісім алу қажет. Егер де қате болып кететін жағдайда. Міне, бірақ бұндайға біздерде нысан иелері ешқандай қарсылық білдіріп жатқан жоқ. Керісінше, олар қолдап, жақсы өзгертеміз деп, өздерінің нұсқаларын жіберіп, біздермен бірге бірлесіп жұмыс жасап, оны қайтадан түзетіп іліп жатқан ғимараттар да нысан иелері де өте көп. Ол қазіргі таңда қуантарлық жағдай. Мысалы, базар, орталық базарларға да үлкен-үлкен қаламызда көп шоғырланатын жерлерге де барып түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Әдістемелік көмек көрсетіліп отырады. Иә, Жазира Әлімжанқызы, енді бұны өткізіп отырған шараларға байланысты халық арасында, кәсіпкерлер арасында кері байланыс бар. Дегенмен енді кері байланыс болғанымен, жарнамалар таратылғанымен, әлі де болса бұл тақырыпқа байланысты кемшілік тұстарды мына өзіміздің көзіміз көріп отыр, иә, құлағымыз естіп отыр. Осындай хабарландыру жасау мақсатында жазылған кейбір жарнамалардан кеткен қателікті, ана тілімізде кеткен қателікті
қателікке байланысты кәсіпкерлерге қандай да бір ескертулер жіберіледі ме, айтылады ма? Тек қана біздер ескерту түрінде ғана айтамыз. Бұл жерде біз ешқандай да айыппұл, ешқандай да ол жерде сала алмаймыз заңға сәйкес. Тек біздер оны алдын ала барып ескертеміз, содан кейін қажет болған жағдайда өздерінің нұсқаларымен бірге бірлесіп, қателерін түзеп, қайтадан үлуге жағдай жасаймыз. Ал өздеріңіз осы өткізілген іс-шараларға байланысты қайтадан тексеру жұмыстары бұлар болады ма? Әрине, әрине, біздер уақыт береміз. Мысалы, екі апта. Екі аптаның ішінде мына жерді қайтадан өзгертіп, өздеріңіздің нұсқаларыңызды іліп қойыңыздар дейміз. Екі аптадан кейін сол жерге қайтадан барамыз. Иә, міндетті түрде. Кейін, дейін деп міндетті түрде ол қадағаланып отырады. Түсіндім. Енді қазіргі уақытта осы ономастика мәселесі туралы айтып өтсеңіз. Өзіңіз түсіндіріп. Ономастика мәселесі бұл өте ауқымды мәселе. Мына қаламыздағы құрамдас бөліктерге атау беру мәселесі. Бұл кез келген, мысалы, жеріңнің аты, еліңнің хаты дейді. Кез келген атауды, мысалы, қаламыздағы үлкен-үлкен көшелерге беріп, бере алмаймыз. Сол себепті мына 2013 жылға дейін қалада ономастикалық комиссиясы жұмыс жасады. Яғни бұл жерде жергілікті өзіміздің комиссия мүшелері ұсынылатын атаулардың барлығын комиссияда қарап, талқылап, шешім шығарып, сол кезде атау берілетін. Алайда 2013 жылдан бастап заңдарға өзгерістер енгізіліп, әкімшілік аумақтық құрылыс туралы заңға өзгеріс енгізілді. Енді тек қана республикалық ономастикалық комиссия болады және облыстық ономастикалық комиссия болады деп шешілді. Яғни республикалық ономастикалық комиссия ол облыстық маңызы бар қалалардың құрамдас бөліктеріне атау беру мәселелерін қарайды. Яғни біздер Ақтөбе қаласы құжаттарын барлығын әзірлейміз. Мысалы, қала әкімдігіне ұсыныс түсіреді ғой, қала тұрғыны өзінің ұсынысын түсіреді. Ол ұсынысты біздер барлығын жинақтаймыз. Жинақталғаннан кейін, құжаттарын барлығы жинақталғаннан кейін қалалық мәслихатқа тапсырылады. Тиісті қалалық мәслихаттың комиссия мүшелерімен бірге қоғамдық тыңдау өткізіледі. Қоғамдық тыңдау сол жердің тұрғындары, мысалы, сол жердің тұрғындарын жинап, ол көшеге, сол атау беруге олар қарсы ма, әлде келісім береді ме? Сол бойынша олардың пікірі ескеріледі, аумақ халқының пікірі ескеріледі. Содан кейін хаттама жасақталады, қарсы болса қарсы деп жазылады, келісілсе келісілді деп жазылады да, хаттамамен барлық құжаттар жинақталып, республикалық ономастикалық комиссияға жолданады. Қазіргі таңдағы процедура осылай. Енді ол жақтан біздерге олар өздерінен қарайды, қорытынды береді. Заключение қорытындысын береді. Яғни мына көшеге, мысалы, мынандай атау деп, егерде оған қарсы болса, олар оны өткізбейді. Ал егерде, мысалы, ол қандай тұлға, яғни ол осы халыққа, елімізге танымал, оның барлық құжаттары түгел сондай тұлғалар. Біздер кез келген тұлғаны ол республикалық ономастикалық комиссия жібере бермейді. Соған байланысты сол жақтан оң қорытынды алынып келгеннен кейін ол облыстық мәслихатта қаралып, ең соңғы шешімі сол жақтан шешіледі, шығарылады. Қазірде халықтың арасында көп деген ұсыныстар түсуде біздерге де. Мысалы, біреу атамның атына беріңіз, біреу тағы солай деп көп ұсыныстар түседі. Ол ұсыныстардың барлығын біздер жинақтаймыз. Содан кейін қазір республика ономастика комиссиясының тарапынан біздерге бір талап қойылды. Ол тарихи тұлғалар тізімі деген список беріледі біздерге. Сол списоктегі бар тұлғаларды ғана, тізімдегі бар тұлғаларды ғана ұсыныңыздар көше атауына дейді. Өйткені ол тарихи тұлғалардың ішінде, яғни ақын жазушыларымыз, батырлар, елімізге танымал қоғам қайраткерлері солар бар. Содан кейін енді біздерге ұсынылған, қала әкімдігіне ұсынылған, мысалы, қазіргі таңда өзіміздің жергілікті өкілдеріміз бар ғой, жергілікті белсенділеріміз бар. Солардың барлығын құжаттарын жинақтаймыз да, осы тарихи тұлғалар тізіміне қосыңыздар деп біздер облыстық тіл басқармасына ұсыныс ретінде жібереміз. Олар өздерінің комиссиясымен қарайды. Содан кейін олар республикаға жібереді. Республикада егер осы тұлға шынымен де осы тарихи тұлғалар тізіміне енуге лайықты деп ұсынысқа енгізетін болса, онда ол көшеге атау ұсынылатын болады. Қазіргі таңда процедура осылай.
Разира Алимжанқызы, осы аномастика мәселесі бойынша, енді қазіргі таңда қоғамда әр адамның да таласы бар деп айтуға болады, иә. Өзіңіз айтып өткендей, кез келген адам өзінің жаңағы атасын, немесе атасының атасы деген сияқты, мына ел жұрттың есінде қалсын деген мақсатпен осы көше атауын бергісі келеді. Дегенмен, енді бұндай кезде құжатқа байланысты көптеген мәселелер туындайтын да белгілі. Енді бұдан басқа қандай мәселелер болады? Осы тұста осыны айтып өтсеңіз. Мысалға айтады, ардагерлер, Ұлы Отан соғысының ардагерлері ұсыныстарын түсіреді. Біздерден сұрайды, нақты дәлелдейтін негіздеме құжаттар керек дейді. Ол жерде, ол кісілер айтады, біздерде ондай қазір құжаттар жоқ. Түгел емес, сол замандағы, біздерде ол қазір, мысалы, осындай наградалар бар, медальдары бар деп, біздерге списктерін толықтырып, барлығын өмір баянын керемет қылып жазып береді, бірақ артындағы құжаттар толық болмай қалады. Енді біздер ол кісілерден құжаттарын толықтырыңыздар деп сұрасақ, ондай құжаттар біздерде жоқ дейді. Сол себепті ол республикалық аномастикалық комиссия аппаратының кезінде өте қиындық тудырады. Иә, өзіңіз енді республикалық кеңестің жалпы қандай тізім беретінін де айтып өттіңіз. Егер де бұл тізімде ол адам болмаған жағдайда бұл өткізбейді. Республикалық аномастикалық комиссия оны өткізбейді. Біздер арнайы сол тізіммен жұмыс жасаймыз. Егер де сол тізімде болса, біздер көшеге атау беру бойынша ұсынамыз. Көше болсын, даңғыл болсын, тұйық көше болсын, ұсынамыз. Ал егер де бұл тізімде болмаса, біздер ұсына алмаймыз. Ол кісілерге осылай деп жауап береміз. Бірақ осы тарихи тұлғалар тізіміне енгізуге біздер тырысамыз. Иә, бұл бойынша жұмыстар жүргізілуде. Енді осы аномастика мәселесіне байланысты қазіргі таңда мына халық арасында көтеріліп отқан тағы да бір мәселе бар. Бұл кезінде кеңес үкіметі кезінде сол уақыттан қалып қойған жаңағы орысша атаулар, иә. Енді қазіргі таңда осы атауларды өзіміздің мына ұлт зиялыларының, алаш зиялыларының атына өзгертсек, немесе ақын жазушылардың атын қойсақ, нұр үстіне нұр болар еді деген халықтың тілегі, сондай өтініші бар. Бұл бойынша қазіргі таңда, қазірге дейін ұсыныстар түсіп жатыр ма? Әрине, әрине түсіп жатыр. Идеологиялық тұрғыдан ескірген атауларды өзгерту деген біздерде арнайы жол картасы бар. Сол жол картасының ішінде біздер осы жаз айында біздер идеологиялық тұрғыдан ескірген атаулар бар, оның ішінде атауы жоқ көшелер бар, қайталанатын көшелер бар. Жалпы 100-ден 108 көшені қазіргі таңда біз республикалық аномастикалық комиссияға қарауына жіберіп отырмыз. Ақтөбе қаласы бойынша. Оның ішінде атаусыз даңғылдарымыздың атауына ұсынып тұрмыз. Сонымен қатар кейбір әлі де біздерде қалып қойған көшелер бар екен. Больничный деген сияқты, тағы да Новороссийский деген сияқты. Сонда идеологиялық тұрғыдан ескірген атауларымыздың барлығын халықтың ұсынысы бойынша, сол жердегі тұрғындардың ұсынысы бойынша біздер қайтадан оны жинақтап, тұрақты комиссияға салып, мәслихаттың комиссиясына қоғамдық тыңдаудың пікірі ескеріліп, барлық заңдылықтар сақталып, облыстық тіл басқармасы арқылы республикалық аномастикалық комиссияның қазіргі таңда қарауында. Осы 42 айында комиссия отырысы болады деп жоспарланып отыр ол жақта. Арнайы сол тізіммен жұмыс жасаймыз. Егер де сол тізімде болса, біздер көшеге атау беру бойынша ұсынамыз. Көше болсын, даңғыл болсын, тұйық көше болсын, ұсынамыз. Ал егер де бұл тізімде болмаса, біздер ұсына алмаймыз. Ол кісілерге осылай деп жауап береміз. Бірақ осы тарихи тұлғалар тізіміне енгізуге біздер тырысамыз. Иә, мына комиссия отырысы деп жатырмыз. Қоғамдық кеңес. Бұның барлығы енді белгілі бір деңгейде ұзақ уақыт талабы. Жалпы мына мәселе қанша уақытта шешілуі мүмкін? Бұл атау беру мәселесі қазірде өте ұзақ, бүгін ертең шешілетін мәселе емес. Өте ұзақ жүретін процесс. Процесс ұзақ жүреді. Процесс өте ұзақ жүреді. Мысалға айтатын болсақ, атаусыз көшелердің тізімін, мысалы біздер мәдениет және тілдер дамыту бөлімі, біздер атаусыз көшелер қай жерде бар екен білмейміз ғой. Оны реттеп отыратын архитектура, сәулет және қала құрылысы бөлімі. Сәулет және қала құрылысы бөлімі мамандарымен бірге шығып, олар ревизиялық түгендеу жұмыстарын жүргізеді. Қай жерде көшенің атауы жоқ, қай жерде қайталанатын көшелер бар, халықтың арасында түсініспеушілік тудырмас үшін қайталанатын көшелерді де біздер қайтадан оған жаңа басқа атау беріп ұсынып жатырмыз. Соған байланысты архитектура біздерге
ұсыныстарын, өздерін схемалық картасын, сол жерде қанша үй орналасқан, қанша ғимарат бар, барлық кестесін береді. Сол бойынша атауларды жұмыс тобы, арнайы әкімдік жанынан құрылған арнайы жұмыс тобы бар. Сол жұмыс тобында осы мәселелердің барлығы қаралып, тиісті өздерінің процедурасы бойынша мекемелерге жіберіледі. Түсінікті. Енді алдағы уақытта осы мәселелердің тезірек шешілетініне сеніміміз мол. Құрметті Жазира Әлімжанқызы, бүгін студиямызға келіп, сұхбат беріп, тұшымды ой пікір білдіргеніңізге зор алғыс білдіреміз. Рахмет. Құмбатты көрермен, осымен өзекті мәселе хабар тәмам. Келесі кездескенше аман саулықта болайық.